Достар. Сәлем, достар, қалайсыздар? Біз бүгін күшті бір видео түсірейін деп жатырмыз. Бұл видеомыз бізде так Бомба. Бомба болады, иә. Арукаға Пранк. Арукаға пранк жасаймыз. Еркеназ бүгін бізде кім болады? Елес. Елес болады, иә. Қалай болады өзі? Мен негізі жаман қорқамын. Негізі ондай нәрсе жоқ қой, иә? Қалай ойлайсың? Бар ма? Қорықпау үшін не айту керек? Болсын. Бисмилляны айту керек, иә. Бисмилланы айту керек. Жалпы видеоның соңына дейін қараңыздар, қызықты қызықты жерлерін. Бірақ негізінде Арнас күнде мама айтып бере береді. Айта беремін сондайды. Көреміз жалпы, иә. Иә. Так, мен қазір жұмыстарымды жасап алайын. Қыздар сабақ оқып отыр. О, жаным, Арука, сен жазуды үйреніп жатырсың ба? О, жаным, молодец. Ой, жаным, молодец. Оқи беріңдер, иә. Мен қазір тез тез тірліктерімді бітіріп алайын. Мына жерде біраз жұмыстарым бар менің. Аруна, сен қайтып қайтып жазып жатырсың? Қай әріп жазып жатырсың өзі? Андай, мынандай бірдер. Бірлерді жазып жатырсың ба? Молодец. Жоғарысындағысы не ол? Жоғарысындағы домалақтар. Домалақтар. Молодец, жаза бер. Мен далаға шығып қайтайыншы. Далаға? Сен де шығасың ба, Арука? Жоқ, сабақ оқимын. Сабақ оқимын. Иә. Шыққың келіп тұр ма? Жарайды, ондай болсашы, Еркеназ қалың киімді киіп, абайлап шығып қайт, жарай ма? Арука сабағын оқи берсін, мен тірліктерім бар, просто сенімен шығатын болсам. Жарайды, онда қазір барып қайта бер, иә, абайлап. Арука, жаза бер сен, жаным, жазуың жаза бер. Мен қазір жұмыстарымды бітіріп алайыншы. Мынандай төрт жазып жатыр. Төрт бұрыштар? Болды, жаза бер, қызым. Мен қазір тірліктерін бітіріп алайын. Еркеназ кітабын сол күйі қалдырып кетіпті ғой. Біздің Еркеназ налевойға барады, Құдай қаласа, келесі жылы 1 классқа барады, иә? Арука келесі жылы налевойға барады. Иә, сондай. Асылай, не істеп жатсың, қызым, сен? Телевизор көріп жүрсің ба? Жоқ. Асылайға айтып жатырмын. Мам, мен кеттім. Жарайды, есік жауып кете сал, иә? Давай. Ойбай, не деген есік жабу. Асылай, әпшең кітабын жыртып қойма, жарай ма? Мына қыздар не көріп жатыр өзі? Бағаналы бері қайта-қайта телевизорге қарап. Ауылдан сәлем видеосын көріп жатыр екен ғой. Бүгін фея туралы видеосы шықты айтпақшы, иә? Арука, сабағыңды бітіре ғой, қызым. Бол, мыналарды жазып бітір. Сосын обед ішеміз, қызым. Ал, Арука бізде әлі жазу жазып жатыр. Ойбай, Аруназ. Свет өшіп жанып жатыр ма? Ойбай, не болып жатыр өзі? Свет ойнап жатыр ма? Бар, сен барып көріп келші, бар. Қойшы. Барып көріп келші. Баршы. Жүр, онда бірге барып көріп келейікші. Тыныштық па өзі? Тоқта, бірақ менші, мен мына жерде болмасашы, Аруназ. Ана жерден басын шығарып қарайсашы, не үшін ондай болып жатыр өзі свет? Қойшы. Вроде бы басылған сияқты, иә, Аруназ, иә? Иә. Ойбай, қорқып кеттім ғой. Ойбай, ужас. Аруназ, жаңағы не болды сонымен? Свет неғып өшіріп жанды өзімен өзі? Өшіп тұр ғой. Өшіп тұр ма енді қазір? Не ма, Аруназ? Барып көреміз ба? А? Мен қорқамшы, сен ше? Мен қорқам. Сен де қорқасың ба? Блин, Арука, давай, былай жасайық, қолыңа бір зат алып алғанда, сөйтіп бірге барып көреміз не екенін, иә? Иә? Қорқам. Ойбай, туалет жақтан дауыс шығып жатыр ма? Барып көріп келші бар сен. Мен де қорқам ғой. Давай онда қолымызға бір-бір зат ұстап алайық та, сонымен жайлап барып көрейік, иә? Мен оқтай ұстап алайын ба? Оқтай? Иә. Давай ұстап ал онда, сен оқтай ұстап ал, мен қолыма бір таяқ па бірдеңе ұстап алайын, иә? Жүр. Давай оқтайыңды ал. Жүр. Ал, Аруназ, жай барамыз, иә, тығылып. Сен соны ұстап ал, мен білмеймін, қолыма түскен нәрсені алдым. Жай барамыз, жүр. Че-то туалет жақтан біртүрлі дауыс шықты ғой. Жүр, барып көрейікші. Жүр, жай барып көрейікші, жүр. Жүрсейші, қызым, көрейік та екеуміз, не болып жатқан. А? Жай қарашы мына жерден. Жай қарашы. Жүр. Ешкім жоқ. Туалеттің есігі ашық тұрған сияқты ғой. Туалеттің есігі ашық тұрған сияқты ғой. Ойбай, жүр, жүр, бірге көреміз, жүр. Болды, бірге барып көреміз, жүр. Мен де барам қасында, давай. Екеуміз ұстап аламыз. Асылай, Асылай, Асылай. Бері кел, мына жерде тұр. Ойбай, Ойбай. ненің дауысы шығып жатыр өзі? Ойбай. Қара, мен жаман қорқамын ондайдан негізінде. Ойбай, қызыл свет жанып тұр мына жақта. Ужас. Жүрші, бар. Ойбай! Ойбай, Аруназ. Ойбай. Ай! Болды, болды, қорықтың, қызым. Ойбай, қызым, адам жанын алдың ғой. Не істегенсің өзі? А? Мынау не мынау? Свет жанып тұр ма? Ойпырмай, светтерді жағып тастапты, лампочкаларды. Арука, қорықтың ба сен? Еркеназ, қалай ойлап таптың мынаны, а? Ой, сен де, қызым, Аруназдың жүрегі қалмады ғой. Енді түнде қайтып ұйықтайсың бүгін, Аруназ? Түнде қалай ұйықтайсың енді? Сен де қорықтың ба? Қорқынышты болды ма? Қорқып кеттің ба? Түнде қайтып ұйықтаймыз енді. Қорқытамыз. Еркеназды? Жарайды. Ей, Еркеназ, сен біздің Аруканы алдап кеттің ба, не? А? Еркеназ, сен бізге далаға шығамын деп айттың ғой, а? А? Не істедің өзі? Тұрдым. А? Бізді күтіп тұрдың ба? Не деген пранк болды. Арука, бұл саған пранк болды. Өй, жаным ау, вообще. Бұл жай ойын, елес жоқ, иә? Иә. Егер қорыққан кезде не айтамыз? Бисмилля деп айтамыз, иә? Бисмилля. Келесіде сөйтіп айтыңдар, жарай ма? Елес жоқ. Жүрегім айнып кетті. Қорқып кеттің ба? Еркеназ қорықтым. Еркеназ қорқытты. Еркеназ, қорықтың ба сонымен? Еркеназ не үшін бізді қорқытты өзі олай, а? Ана жерде қара, мам. Ау? Ана жерде қара. Нені? Не жатыр? Ана қуршақ. Қуыршақ па? Ойбай, елес тағы кіріп кеткен ба? А? Ойбай, ужас. Арука, бар, ұстап көрші, бар. Че-то мына өзінен өзі қимылдап жатыр ғой. Баршы, көрші. Көрсей, не ол өзі? Мынау әлі қимылдап тұр ғой. Шынымен де елес деген бар ма, не? Аруназ, қалай ойлайсың өзі? А? Ару, ойбай. А! Мынау әлі қимылдап тұр. Анау не, басын ұрып тұр ма жерге? А? Басын ұрып тұр ма жерге? Ужас. Ойбай. Аруназ? Анау тетек па, анау ойыншық өзінен өзі қимылдап жатқан? А? Басын жерге ұрып жатыр ма? Баршы, көрші, бар. Барсай, көрші. Қорықпа, қызым. Жүр, жай барып көрейікші, не ол өзі? Ойбай, мынау. Ужас. Ужас. Ана Асылай өзімен өзі ойнап отыр. Жүр, жайлап барып көрейікші. Бар, ұсташы, бар. Жүрсей, бар, ұстап көрейік та. Ойбай, мына тұрып кетті ма? Ойбай, ужас. Жүр, барып көреміз. Бар, ұсташы, ұстасай. Ұстасай. Ойбай. Ужас, мына өзімен өзі ойнап тұр ғой мынау. Ойбай. Ой. Қорқып жатсың. Ойбай, мына төбеге шығып бара жатыр ғой, масқара. Е, Еркеназ, тағы сен ба? Жанымызды алған, не істеп алғансың өзі? Арунасын бекерге қорқытып, қарашы, мына істеп алған. Ашось, Ашоська, сен де қорықтың ба? Арука, не істепті өзі? Бізді қорқытып жатыр ма екен тағы да? Келесі пранкі болды ғой бұның, иә. Ой, сонымен адамның жанын алып. Еркеназ. Пранкым бітті. Пранкің бітті ма бүгінге? Қандай ощущение болды? Не қылды қолың? Анау тарта. Тарта беріп па? Аруназ деген әбден қорықты ғой бүгін. Ол енді жынданып жүр, саған да пранк жасаймын деп. Жасасын ба саған да? А, ұнамай ма екен? Сонша қорқытып бүгін, иә. Е, достар, сонымен Біздің пранкымыз аяқталды. Енді келесіде Лайк басып, коммент жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесіде бұдан да күшті видеолар жасаймыз, иә. Иә. Всем Всем пока!